саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз 10-шы лекция қаржыландыратын жобалар іріктеу. Оның ішінде қаржыландыру көздерін анықтау. Жалпы негізі қарастырылатын сұрақтар инвестициялық жобаларды қаржыландыру көздері, жобалық қаржыландыру негізі. Инвестициялық жобалардың қаржыландыру көздері екіге бөлінеді. Ішкі және сыртқы. Ішкіге біз меншікті қаржыландыру көзін айтамыз, яғни пайда, амортизациялық төлемдер. Өзге де меншікті қаражаттар, оның ішінде негізгі қорлар және материалдық мыс активтерді сатудан түскен кіріс, сақтандыру төлемдер және тағы басқа. Екінші бұл сыртқы, яғни тартылған және де қарызға алынған қаржыландыру көздері ретінде қарастырамыз. Тартылған қаржыландыру көздеріне біз акцияларды, пайларды шығарудан және орналастырудан түскен қаражат, бюджеттік қаржыландыру, тікелей инвестицияларды айтатын болсақ, қарызға алынғандар бұлар. Облигациялар және тағы басқа қарыздық бағалы қағаздар сатудан түскен қаражат, несие және лизинг тағы басқалар болып табылады. Инвестициялық жобаларды қаржыландыру көздерінің салыстырмалы сипаты. Қаржыландыру көздері бізде ішкі көздер, яғни меншікті капитал және де сыртқы көздер. Олар тартылған және де қарызға алынған капитал болып бөлінеді. Артықшылықтары ішкі көздердің бұлар. Шоғырландырудың жеңілдігі, қолжетімділігі, жеделдігі, төлем қабілетсіздік және банкроттық қауіптің төмендігі, кірістіліктің жоғары деңгейі, себебі қосымша сыйлық ақы жоқ, не меншікті және басқару құқығын сақтап қалу мүмкіндігі. Ал сыртқы көздердің артықшылықтары бұл қомақты көлемдегі қаражат тарту мүмкіндігі, инвестициялық ресурстарды пайдалану тиімділігін тәуелсіз қадағалау мүмкіндігі болып табылады. Келесі мәселе бұл кемшіліктері. Бірінші, меншікті капиталдың кемшілігі бұл қаражаттарды көлемінің шектеулігі. Егер меншікті қаражаттарды шаруашылық айналымынан тыс шығару, инвестициялық ресурстарды пайдалану тиімділігін тәуелсіз қадағалаудың жоқтығы болып табылады. Ал сыртқы көздердің негізгі кемшіліктері бұл қаражаттарды тарту процедураларының қиындығы мен ұзақтығы, қаржылық тұрақтылықты дәлелдейтін кепілдікпен қамтамасыз ету қажеттігі, төлем қабілетсіздік және банкроттық тәуекелінің жоғары болуы және тағы сол сияқтылар. Келесі инфрақұрылымдық жобаларды қаржыландыру көздері. Бірінші бұл мемлекеттік қаржыландыру. Бұл ретте мемлекет қарыз қаражаттарын тартып, оларды түпкіл қарыз алушыны несиелендіру, гранттар, субсидиялар, кепілдіктер беру арқылы жобаны қаржыландырады. Екінші ол корпоративтік қаржыландыру. Бұл ретте жобаны жүзеге асырушы компания өз тарапынан қарыз қаражаттарын тарту арқылы жобаны қаржыландырады. Үшінші бұл жобалық қаржыландыру. Бұл ретте тікелей несиелер сол жобаны жүзеге асыру шеңберінде құрылатын жобалық компанияға беріледі. Берілген несие жобаның ағымдағы активтерімен болашақ табыстарымен қамтамасыз етіледі. Осылайша қарыз немесе акционерлердің не концедентінің балансында қарастырылмайды. Мына жерде мемлекеттік қаржыландырудың негізгі схемасы берілген, яғни акционерлер жобалық компания мемлекет арасында қандай жүйе жүзеге асырылады. Екінші бізде корпоративтік қаржыландырудың негізгі схемасы, үшінші жобалық қаржыландырудың негізгі схемасы. Келесі жобалық қаржыландыру және секьюритилендіру туралы Қазақстан Республикасының 2006 жылғы 20 ақпанда заңына сәйкес бұл мүлікті түсу және беру, сондай ақ түсілген мүлікті пайдалану процесінде қызметтер көрсету және тауарлар шығару немесе жұмыстарды орындау үшін күтілетін жүйелі қаржылық төлемдер қамтамасыз ету болып табылатын талап ету құқығын беру арқылы ұзақ мерзімді жобаны қаржыландыруды ұйымдастыру тәсілі болып табылады. Қысқаша тарихы, ол бізде бірінші 20-шы ғасырдың 30-шы жылдары бұл тікелей ақыштың мұнай кен орындарын игеру барысында несиелер өндірілген мұнайдың есебінен төленетін болған. Кен орындарын игеруге қажетті қаражаттар банктер мен мұнай қорларының кепілдігімен берілген. Екінші бұл Еуропадағы жобалық қаржыландыру. Бұл 70-ші жылдар солтүстік мұздың мұхитта мұнай және газ кен орындарын игеру барысында қолданылған. Және 20-ші ғасырдың 80-ші жылдар бұл жобалық қаржыландыру механизмі инфрақұрылым, телекоммуникация, жоғары технологиялар, ойын-сауық салаларында кеңінен тарала бастады.
Жалпы жобалық қаржыландырудың негізгі ерекшеліктері, бұл нақты жобаны жүзеге асыру мақсатында арнайы компания құрылады, тікелей жобалық компания құрылады. Екінші, жобаның алғашқы инвестициялық сатысында тартылатын қаржы-қаражаттардың қайтарымдылығын қамтамасыз ететін активтердің жоқтығы. Үшінші, жоба үшін қаржылық ресурстардың әртүрлі қаржылық құралдарын және шарттардың түрлі типтерін қолдану болып табылады. Жаңа айтып өткендей, секьюритилендіру бұл бөлінген активтермен қамтамасыз етілген облигацияларды шығару арқылы ақшалай талап етуді беруге орай қаржыландыру болып табылады. Негізгі мәмілесі бұл арнайы қаржы компаниясының талап ету құқығын алуы және бөлінген активтермен қамтамасыз етілген облигацияларды шығару болып табылады. Жалпы бүгінгі тақырыпқа байланысты қарастыратын негізгі мәселелер осы. Тыңдағандарыңызға рахмет, лекциямыз аяқталды.